Көпке мәлім өткен аптада Петропавлда сүт шаруашылығы өкілдерінің халықаралық форумы өтті. Екі күнге созылған басқосу арнайы турмен аяқталды. Бірінші кезекте көпшілік Қызылжар ауданындағы Қызылжар сүт кешеніне барды. Ферма 3 жыл бұрын ашылған, сыйымдылығы 720 басқа шақталған. Мы начали свое строительство в 18 году. Кешен құрылысы 2018 жылы басталған болатын. Бұған дейін бұл жер игерілмей бос жатқан еді. Қаржының басым бөлігін жергілікті солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен агрокредиттік корпорациядан алдық. Тек 30-35% ғана өз қаржымыз. Әзірге фермада 630 сауынды сиыр бар. Жыл соңына дейін толық қуаттылыққа шығуды жоспарлап отырмыз. Сыйырлар 3 мезгіл сауылады. Бір ірі қара тәулігіне 30 литр сүт береді. Ал жылына 7000 тонна сүт жиналады екен. Айта кетейік, кешендегі жабдықтар күніне 3 рет жуылады. Бұл мақсатқа барлығы 100 текше метрге жуық суға жет екен. Нысанды аралап болғаннан кейін көпшілік Иван Зенченко серіктестігіне барды. Ферма 1400 басқа шақталған. Сыйырлар 4 аймаққа бөлінген. Бұл олардың еркін жүріп тұруына және жеткілікті қоректенуіне ықпал етеді. Малдарға жайлы жағдай жасаудың нәтижесінде сауу көрсеткіші де артқан. Бүгінде фермада 930 ірі қара сауылады. Әрі біреуі күніне 33 литр сүт береді. Важное значение имеет на ферме семинатор. Фермада ұрықтандырушы маңызды рөл атқарады. Жынысты тұқымға көшу керек. Осылайша сиырлардан ұрғашы малды көбірек алуға болады. Оларды сауын сиыр ретінде өсіріп немесе сатуға болады. Жалпы форумға еліміздің түкпір-түкпірінен және өзге елдерден келген 600-ге тарта адам қатысты. Барлығы да теріскейде 10 жылға қойылған іске жоғары бағаларын берді. Сүт фермасын қалай дамыту жолдары, осы екі күн осының бәрі талқыланды. Соған қатысып көп мәліметтер алдық. Егін жағынан да жақсы. Мы приехали с города Алматы. Алматы қаласынан форумға арнайы келдік. Өз облысымызда тауарлы сүт фермасын салма қойдамыз. Жеріміз дайын. Енді тәжірибе жинап, бұл істің оң мен солын тану қалды. Сол себепті осындай форумға қатысудамыз. Бәрі ұнады. Қызылжарда 10 жылға қойылған іс Қызылордада ақсап тұр. Аталған облыста бір ғана тауарлы сүт фермасы бар. Ол ішкі сұраныстың тек 16% ғана жауып отыр. Қалған сүт өзге өңірлерден жеткізіледі екен. Жағдайды сәлде болсын оңалту үшін Марғұлан Кенжебаев келер жылдан бұл іске білек сыбана кіріспек. Қазір азамат тәжірибе жинау үстінде. Жақсы әсердеміз. Біраз нәрсені білдік, көрдік. Дамып кеткенде былай айтқанда біздің өңірмен салыстырғанда жермен көктей болып тұр қазіргі жағдайда. Соңғы үлгідегі оборудование шетелдікі, заманауи, сапалы. Теріскейдегі сүтті бағыттың тегеуріні тағы артпақ. Қазіргі таңда 17 ферма салынып жатыр. Оның жартысы биыл іске қосылмақ. Алдияр Айтбаев, Вадим Ударисов, МТРК.